Астанада дүниежүзілік мұнай кеңесінің отырысы өтіп жатыр. Елімізде екінші рет ұйымдастырылған ауқымды шараға 30 елдің өкілдері қатысуда. Алғаш рет форум 2012 жылы өткізілген болатын. Жиынның күн тәртібі туралы тілшіміз айтып берсін. Елорда кезекті рет халықаралық келіссөздердің алаңына айналды. Осы жолы бас шаһарда әлемнің ірі мұнай холдингтерінің өкілдері бас қосып жатыр. Күн тәртібіндегі басты мәселе 23-ші әлем мұнай конгресіне дайындық. Аталған шара 2020 жылы Америка Құрама Штаттарының Хьюстон қаласында өтеді. Бұл жиналыстың маңыздылығы біз үшін біздің еліміздің мұнай инвестициясын көбейту. Өзіміз білетіндей соңғы жылдары біз инвесторларға көптеген жеңілдіктер жасап жатырмыз. Геологиялық барлау жұмыстарына да елеулі инвестиция қажет. Елімізде өндірілетін қара алтынның 80-ге жоқ проценті Қарашығанақ, теңіз және қашаған мұнайгаз кен орындарынан алынады. Қазэнерджи өкілдерінің айтуынша, жер қойнауындағы қор бірнеше ондаған жылға жеткілікті. Алайда жаңа кен орындарында ашу қажет. Кейбір заңнамалық актілерге өзгертулер мен толықтырулар енгізілсе, ірі халықаралық компаниялардан инвестициялық ұсыныстар саны едәуір артуы мүмкін, дейді сарапшылар. Ну, самое главное... Тың шешімдер керек. Мәселен, жер қойнауын пайдалану туралы құқықты бәс саудаға қойсақ, шетелдік компаниялар шешуші қадамға баралады. Өзара бәсекелестіктің арқасында жеңімпаз кәсіпорын өндірістік жоспарын ойдағыдай жүргізуге мүмкіндік алады. 2025 жылға қарай еліміз әр жылы 100 миллион тоннадан астам мұнай өндіруді көздеп отыр. Саладағы қарқын әлемдік нарықтағы бағамен бірге артып келеді. Мұнайдың барылы 70 ақш долларынан да жоғары болуы мүмкін. Сонымен қатар мұнай құнының аспандауы белгілі бір тәуекелдерге әкелу ықтимал, дейді мамандар. Если раньше егер біз 2 жыл бұрын 50 долларды қолайлы баға деп санап келсек, мұнай экспорттаушы елдердің бүгінгі құны баррелі үшін 70-80 ақш долларына тең. Алдағы уақытта 100 долларға жетсе де таңғалмайтын жағдайға жеттік. Мемлекет бюджетіне түсер қаражаттың артары сөзсіз, алайда нарық өз дегенін істетпей қоймайды. Халықаралық энергетикалық агенттіктің болжам бойынша 2023 жылы мұнайдың әлемдік сұранысы 7 миллион баррельге көтеріледі. Сонымен қатар оның 1/4 бөлігі мұнай химиялық өнеркәсібінде қолданылады. Аталған саланың кемел келешегі бар, дейді отандық сарапшылар. Мейірлан Алтынбек, Индира Тегжанова, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24, Астана.